Assalamualaikum, қазақ елім. Қайырлы таң бәріңе. Алла тағала қолдап, мына батыстың сәрекетін бастаған батысым, Ақтауым, қайсы қасиетті Маңғыстауым, Атырауым, батыс Қазақстаным, Оралым, Қызылордам, Ақтөбем. О, қасиетті шырайлы Шымқала, қасиетті Түркістан, Қазақтың кезіндегі соққы берген жоңғарға жері сендерге кіші жүз қол ұшын беріп жатыр. Қолдаңдар. Кезіндегі жоңғарды құртқан жерді қасиетті Түркістанның атына кір келтірмеңдер. Көтеріліңдер. Шырайлы Шымкенттің жігіттері. Төс соқпаңдар. Көтерілетін уақыт келді. Сендерге әскерде жүрген балдарым, айналайын інілерім, қарындастарым. Сендерге айтамын. Халқыңа қарсы қару көтермеңдер. Халықпен бірге болыңдар. Полициядағы ішкі ұлттық қауіпсіздік несіндегі бөлімшесінде жазайтын азаматтары мен қыздарым, сендер де халықпен бірге болыңдар. Осы жүйені құртқаннан кейін, осы отырған, билікте отырған арсыздарды елден қумай тыныштық болмайды. Сендерге айтарым, халықтармен бірге болыңдар. Ең аз дегенде басындағы адасып шатысқан полициялар мен әскерилер қаруларыңды тастап өздерің халықпен бірге шығыңдар. Жеткілікті болар, 30 жылдың ішінде көрмегендерің сендердің де жоқ. Ішіндегі жағымпаздар сендерді қазір қарсы халықтарына қарсы қояр. Тоқтаңдар айналайындарым, ойланыңдар. Ертеңгі болашақтарың не болатынын ойланыңдар. Я болмаса бүгінде бостандық аласыңдар. Ұрпақ үшін, ел үшін, Қазақтың азаматтары сендер, ертең билікке келетін сендер жастар. Сендер жастар ертең осы Қазақ елін көтеретін, Қазақ елін әлемзатқа таныттыратын сендер жастарсыңдар. Көтеріліңдер жастар, бастарыңды көтеріңдер, тығылмаңдар. Жетеді, жарар. Ешкім 3 күннің ішінде, 3 аптаның ішінде, 3 жыл, 30 жыл шешілмеген шиеленісті 3 күннің ішінде ешкім шеше алмайды. Сенбеңдер, Тоқаевқа, Назарбаевқа, мамин деген ана отырған қуларға, ешкімге, әркім өзінің қара басын ойлап отқандарға сенбеңдер. Егер де елімізде жақсы болатын болса, 9-шы этаждан ана қызымыз 3 ұлымен 3 баласымен секірмес еді ғой, өртенбес еді ғой 5 сәби. Егер де осы да мүмкіндіктен айырылатын болсаңдар, онда ертең Қытай мен орыстың құлы болуға біз онда дайын болайық. Басқа амал жоқ. Көтеріліңдер, шығыңдар, әуежайларды бекітіңдер, шекараға ешкімді кіргізбеңдер, шекарадан ешкімді шығармаңдар. Елде көтерілетін уақыт болды.